Тұрғын үй инфрақұрылымын нығайту президент соңғы жолдауында баспана мәселесіне ерекше тоқталды. Оның ішінде жалға берілетін тұрғын үй құрылысының тетіктерін қайта қарауды тапсырды. Яғни баспананы ұзақ мерзімге жалға беру тетігін қарастыруда, сондай-ақ делдалдарсыз және төмен пайыз несиемен таратуды жүктеді. Бұл жұмыстарды қаржыландыру көлемін 2015-2016 жылдары 180 миллиардқа ұлғайту тапсырмасы берілді. Біз осы жұмыстар қалай жүзеге асатынын білу үшін студиямызға қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы операторларының бірі, Самұрық Қазына жылжымайтын мүлік қоры акционерлік қоғамының басқарушы директоры Әділбек Көшеров шақырдық. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Жаңа бағдарламаның Самұрық Қазына жылжымайтын мүлік қоры бағытындағы тетіктері қандай болмақ? Біздің қор үшін ең басты тапсырманың ең бастысы халық ұсынатын пәтерлердің санын көбейту. Осы салада біздердің бүгінгі істеп жатқан жұмыстарымыздың бірі Қызылорда, Шымкент, Қарағанды, Өскемен қалаларында осы биыл жылдың аяғынан бастап құрылыс жұмыстарын бастап кеттік. Ол жұмысты ары қарай жалғастыра береміз деп есептейміз. Келесі жылы қанша пәтер салуды жоспарлап отырсыздар және шаршы метр бағасы қандай болады? Ағымдағы жылы біздер халыққа 1300 пәтерді ұсынып отырсақ, келесі жылы оның санын 3000-ға дейін жеткіземіз деген жоспарымыз бар. Егер бір айлық төлемі біздің бағдарлама бойынша 1300 теңге шаршы метрінен 1700 теңге дейін болады деп есептеп отырмыз. Сіздердің мекемелеріңіз арқылы салынатын баспаналарға кімдер қол жеткізе алады? Ең бірінші жұмыс бар, табыс бар азаматтар қол жеткізе алады деп ойлап отырмыз. Егер есептесек, бір бөлмелі пәтерге айына төлейтіні 40 мың теңгеден басталады. Сондықтан да олардың жалақысының көлемі сол 100 мың айында болуы тиіс деп есептеп ойлаймыз. Жақсы, рахмет. Уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңіз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет, сау болыңыз.